Бүгінгі ақпараттар легі осындай, арнамыздан алыстамаңыздар. Барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Ади, жасым 21-де. Мен Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің 4-ші курс студентімін. Осыдан 3 жыл бұрын бала шағымның еркелігін артқа тастап, болашағымның іргетасын қалау үшін дәл осы оқу ордасына табан тіреген болатынмын. Міне, аратта сағаттар сырғып, жылдар жылжып, дипломдық жұмыстың қызу тірлігі де басталып кетті. Бүгін өзіме естелік, ал назар салып қараймын деген жас түлекке пайдалы бейнеролик түсірмекпін. Ең алғаш университет табалдырын аттаған кезде әрбір IT студенті бірінші қабаттағы қабылдау комиссиясына келіп, құжаттарын тапсырып, өздеріне қажетті көп деген ақпараттар алады. Тіпті әлі күнге дейін есімде өз мамандығым бойынша қандай бағыттар бар екенін біліп, және олардың біреуін таңдау қажет болған кезде біраз қобалжығаным да бар. Медиа коммуникация және Қазақстан тарихы кафедрасы мультимедиалық және жаңа ақпараттық технологияларды тиімді пайдалана отырып, конвергентті платформа жағдайында жұмыс жасай алатын мамандарды дайындауға бағытталған еліміздегі жалғыз кафедра. Ол телерадио журналистика, цифрлық журналистика, бизнес журналистика, SMM PR, халықаралық журналистика және интернет қауіпсіздік деп аталатын 4 түрлі білім беру бағдарламаларынан тұрады. Университетіміздің екінші қабатын журналистердің екінші үйі деп қалжыңдап айтады. Оған негіз бар. Өйткені 4-ші билік өкілдері уақытының көп бөлігін осы жерде өткізеді. Мына жерде отырып, сабаққа дайындалдық, мына студияда түрлі сюжеттер түсіріп, радио жаңалықтар жаздық. Журналистика факультетінің студенттері үшін ыстық естелікке толы студиядағы ең сүйікті ұстазымыз Шынар Ыдырышқызының сабағы дәл осы студияда өткен. Қайырлы күн, Шынар ханым, халіңіз қалай? Мына бір әдемі гүлшоқтар өзіңізге. Ой, рахмет. Факультетіміз жайлы бейнеролик түсіріп жүрген едік. Сізге қоятын бірінші сұрақтарымыз бар. Рахмет, аха. Қандай сұрақтар? Телерадио журналистика бағыты бойынша оқытылатын пәндер туралы айта өтсеңіз. Бізде телерадио журналистика оқу бағдарламасы 3-ші жыл жүргізіліп жатыр. Бұл енді таза телерадио салаға мамандандырылған пәндер оқытылады. Онда негізгі пән тележурналистика негіздері, одан кейін радиожурналистика негіздері, телепродюсерлік, телеменеджерлік, тележаңалық дайындау технологиясы, тележүргізушінің, радиожүргізушінің шеберлігі, сценарлық және режиссерлік шеберлік, операторлық шеберлік, мобилография, одан кейін жаңағы селфи-стори, сторителлинг дегендердің бәрін заман ағымына байланысты қандай журналистикаға трендтер еніп жатыр, соның барлығын шамамыз келгенше енгізіп жатырмыз. Енді журналистика күнде дамып жатыр ғой, біз одан қалып қалмауымыз керек, сондықтан да біздің оқу бағдарламамыз осы журналистикадағы өзгерістерге байланысты біз өзгертіп отырамыз. Енді бұлай салыстырмалы түрде біздің студенттерімізден сұрасақ, енді өзіміз оқытушылар салыстырып қарайтын болсақ, біздің оқытатын пәндер көп жоғары оқу орындарында жоқ екен. Сол жағынан біз отып тұрмыз ба деп ойлаймыз. Енді мынау біздің телестудиямыз. Әрине жаңалауды қажет етеді кішкене, бірақ соған қарамастан біз көбінде мына хромакейді пайдаланып жүрміз. Қазір виртуальный студияға көшіп жатырмыз ақырындап. Бірақ енді біздікі студенттік студия болғаннан кейін мына декорацияны да пайдалануға тырысып жүрміз. Өйткені балалар жалпы түсіру процесін, жаңалықтарды қалай түсіру керек, қалай жүргізу керек, қалай монтаж жасау керек, соны үйрету үшін бұл студиямыз бізге аса қажет. Келесі біздің студиямыз бар, ол радио студия. Шынар ханым, ендігі сұрақ, қазіргі таңда теле немесе радио журналист болып жұмыс жасайтын түлектеріңіз бар ма? Әрине, бізге IT университетінің журналистика мамандығына келетін көп талапкерлер телерадио журналистика оқу бағдарламасын таңдап жатады. Бұл өздерінің қалаулары бойынша деп ойлаймыз. Сондықтан да біздің қазір Жанар Ғаниқызы деген түлегіміз бар. Ол Алматы телеарнасында істейді жаңалықтар қызметінде. Одан кейін Сымбат сатып алды. Ол да Алматы арнасы жаңалықтар қызметінде істейді. Шоқан Алқабаев Тенгри Ньюстың телевидениясында істейді. Одан кейін Дархан Алқабаев деген түлегіміз бар. Ол Евразия арнасындағы қалаулым бағдарламасының режиссері. Одан кейін қазір жоғары курстарда оқып,
өз салалары бойынша жұмыс істеп жүрген шәкірттеріміз бар. Олар аңсаған қалада дейін 3-ші курста оқиды. Сосын кейін Арунай Нұрлан деген қызымыз бар. Одан кейін 4-ші курста ана Арайлым Рысқұлбек Евразия арнасында қалайсың деген ток-шоуда істеп жүр. Одан кейін Әсел Асылбек деген шәкіртіміз бар. Магистратурада оқиды. Ол да Евразия арнасында осы телесалада жұмыс істеп жүр. Енді болашақта да шәкірттеріміз үлкен бір телеменеджер ретінде көру арманымыз бар. Сол күнге жеткізсін дейміз. Сала арасында уақытыңызды бөліп, сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін сізге үлкен рахмет. Талантты шәкірттеріңіз көп болсын. Рахмет. Баршаңызға сәлем, менің есім Назерке, мен Мәзимен бірге бір топта оқимын. Маған 4 бағыттың ішінде біреуін таңдау қажет болған кезде, мені бизнес SMM және PR бағыты қатты қызықтырды. Бірінші курстан бері маркетинг және жарнама, SMM-се оптимизация, фэшн-журналистика, заманауи пиар-технологиялары, санды фотосюреттер секілді сабақтарда теориялық біліммен қатар, практиканы да көп үйрендік. Соның арқасында мен SMM және пиар саласында жұмыс істеп табыс табудамын. Тек мен ғана емес, бірге оқитын достарым да копирайтер, контент-менеджер, маркетолог, фотограф, дизайнер сынды позицияларда жұмыс істеп еңбектерінің жемісін көруде. Сондықтан да ойлайын жүрген оқушылар болса, IT-журналистикасына түсіңіздер деп кеңес береді. Халықаралық журналистика және интернет қауіпсіздік бағдарламасын таңдап, білім алған студенттер оқу ордасын бітірген соң қандай жерлерде жұмыс істей алады? I think a student who choose internet journalism has a lot of opportunities before them. We're looking at the perspectives of becoming foreign correspondent for your country. That's one. Two, you can be the representative of another foreign journalism in your country. So for instance, we've been talking of which some of our students become the correspondent for Euronews in Kazakhstan, because most of the information they get on Euronews about Kazakhstan is not from Kazakhstan. So we're looking at a representative for Euronews in the Central Asia, and that could be a very good opportunity for any student. Then you can be, you can work at the embassy, you can work at the government establishment, become something like a PR manager or information officer, you can work at the parliament. There, you know, this spectrum is really wide. The sky is the limit. It all depends on the student. I think that if a student is interested to explore this this versatile brand, I think it's very, very important. Then you can be, you can work in business. I mean, communication is everywhere, and it's essential in every day. And so if a student uses this as the direction of study, I think before them opens a wide door of opportunity in the future. Жауабыңызға көп-көп рахмет. Бүгінгі мұң құбылмалы медианарқта инновациялық тәжірибелері мол, мультимедиалық сапалы контент жасай алатын, мобильді технологиялардың құлағында ойнайтын, компьютерлік бағдарламалар мен мобильді қосымшаларды еркін меңгерген мамандарды дайындайтын 4-ші білім беру бағдарламасы цифрлық журналистика деп аталады. Светлана ханым, IT-дің журналистика факультетіне түскен студенттердің басым көпшілігі осы бағытты таңдайды. Бұның себебі неде деп ойлайсыз? Вы знаете, мы живем в таком мире, когда СМИ изменяются молниеносно, очень быстро. И студенты это прекрасно понимают, потому что у нас студенты все умные, очень продвинутые, знающие. И они понимают, что им нужно получить образование, которое будет завтра востребовано, вот, которое не будет уже устаревшим, неактуальным, а именно то, что им пригодится вот завтра на работе. И сегодня СМИ все во всем мире, в том числе и в Казахстане, перешли в цифровую среду, вы сами это прекрасно знаете. То есть сегодня уже просто писать или снимать для журналиста недостаточно. Журналист должен владеть компьютерными технологиями, IT-технологиями, да, быть подкованным именно в инновационных всех вот этих вещах. Поэтому у нас вот по программе «Цифровая журналистика» очень много предметов совместно с IT,
специальностями, да, там мобильные флеш-технологии, 3D-анимация, журналистика больших данных, компьютерная графика, миллион предметов, да, где нужно помимо гуманитарного знания обладать еще и техническими вот этими технологическими навыками. Поэтому студенты очень активно выбирают цифровую журналистику, потому что видят себя работающими именно в цифровых медиа, то есть все, что связано с интернетом, да, все, что связано с интерактивной, да, журналистикой, когда ты сам являешься и автором, и оператором, и видеоинженером, и монтажером, ты можешь это все мгновенно разместить на сайте, да, ты можешь с этим выйти в эфир, ты можешь разместить это в социальных сетях, то есть сегодня журналист умеет все, должен иметь все. И мы на цифровой журналистике как раз вот этому и обучаем. Жауабыңызға үлкен рахмет, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Сізге рахмет. Адам өмірінде екі түрлі таңдаудан қателеспеу керек деген жазылмаған заңдылық бар. Оның бірі мамандық таңдауда. Бүгінгі бейнероликті түсіру барысында өз таңдаған мамандығым мен оқу орнымнан қателеспегенімді тағы бір рет түсіндім. Конвергентті журналист болып шыққан ойы мен бойы келіскен жігіттің келесі мақсаты алған білімін жұмыста дәлелдеп табысты болу. Одан кейін жар таңдау.